Сәлеметсіздер балалар, біз енді мына физиканың 2020 жылғы ұбытының кейбір варианттарын, нұсқаларын талдап көрейік. Вот мына 105-ші нұсқа дейді. 105-ші нұсқада бірінші себі былай дейді. Массасы 2 тонна автомобиль 36 км/сағат жылдамдықпен қозғалғанда қисықтық радиусы 40 метр болатын дөңес көпірдің ортасына түсіретін қысым күші дейді. O döngöz köpür degende ol bulay degen söz mene. Endi osunda çeрешур döngöz emes қой енді. Бірақ салып көрейік. Вот мына дөңес көпірдің ортасында жаңағы автомобиль жылдамдықпен қозғалады былай қарай. Бұл деген жылдамдықпен қозғалады. Осы кезде автомобильге қандай күштер әсер етеді дегенде бірінші төмен қарай ауырлық күші әсер етеді mg деген. Екіншісі жоғары қарай жаңағы центрден тепкіш күші әсер етеді. Центрден тепкіш күш дегеніміз ол mv квадрат бөлінген r дегеніміз қисықтық радиусы дегеніміз. Қисықтық радиусы берілген көпірдің ортасына түсіретін қысым күшін тап дейді. Енді қысым күші ол mg-ден мына центрден тепкіш күшті азайтқанға тең. Қысым күші деп қояйық, оны n деп белгілеп қояйық, Ол жаңағы mg-ден азайтамыз mv квадрат бөлінген r-ді. Мына жақшаның сыртына m-ді шығарайық, g минус v квадрат бөлінген r-ді. Массасы 2 тонна, 2 көбейтілген оның 3 дәрежесі. G дегеніміз 10-ға тең. Жылдамдық 36 км/сағат дегеніміз ол 36.3600-ге бөлесің 10 м/с болады. 10 м/с-тің квадраты 100 болады, 100 бөлеміз нешеге? Ерге бөлеміз, 40-қа бөлеміз, 40-қа бөлеміз. Енді есептейміз осын енді. Есептейтін болсақ, 140-қа бөлетін болсаң, 10-ды 4-ке бөлесің, 2,5 шығады, 10-ды бөлеміз 4-ке, 2,5 шығады, оны азайтамыз, оннан азайтамыз, көбейтеміз, нешеге 2-ке көбейтеміз, 2-ке да, шығады 15 деген, 15 мың. То есть 15.000 болады. 15.000 ньютон немесе 15 килоньютон деген сөз. Килоньютон жауабы П болады деген сөз. Вот бір есебін шығардық, Келесі есеп. Дененің сұйық бетіне жүзу үшін орындалатын шарт дейді. Вот дене сұйықтың ішіндегі денеге Мысалы сұйық деп есептесек, сұйықтың ішіндегі денеге екі түрлі күш әсер етеді. Біреу ауырлық күш, mg дегенде ауырлық күш. Біреу архимед күші былай қарай. F архимед күші ол ρ сұйық, P дененің көбейтілген g деген. Егер екеуі тең болатын болса, ол сол жерде тұрады. Ауырлық күш көп болатын болса, ол астына батып кетеді. Ал архимед күші көп болатын болса, ол бетіне жүзіп шығады деңіз. Сонда F архимед күші үлкен болу керек ауырлық күшінен. Архимед күші ауырлық күшінен үлкен болу керек. То есть ол А болады, А болады деңіз. Келесі үшінші. Дененің уақыт өтуіне қарай басқа денелермен салыстырғандағы орнының өзгеруі дейді. Уақыт өту болады. Басқа бір дене дегенде, мысалы, мына жерде бір не болса, мысалы, өсіп тұрған ағаш бар, Осыдан, мысалы, бір дене кетіп бара жатыр. Вот дене дегеніміз адам деп қояйық бейді. Мынау сонда санақ денесі деп аталады. Мынау жаңа қозғалыстағы дене. Енді икс деген өзгере береді, т өскен сайын. Икс өзгере беретін болса, ол Механикалық қозғалыс деп аталады, Механикалық қозғалыс деп аталады. Механикалық қозғалыстың анықтамасы да сол. Уақыт өтуіне қарай дененің басқа бір денемен салыстырғандағы кеңістіктегі орын ауыстыруы mexanikалық қозғалыс деп аталады. Үшіншіміз дыбылады. Төртінші битеді. Үшінші қой мұнамыз. Үшінші дыбылады. Е, оттен төртіншіге келеміз. Төртіншіге келсек, бұлай дейді. Суретте дененің температурасының уақыт бойынша өзгеру графигі көрсетілген. Сұйық булану процесіне келетін бөлік дейді. Сұйық булану. Вот мынандай көтеріліп бара жатқан кезде екі температура тұрақты болатын жағдай бар. Бірінші балқу, екіншісі булану болады. Егер мына жағында болатын болса, ол жаңағы буланудығы керісі конденсация, балқудығы қатаю немесе кристалдану болады. Сонда сұйықтың булану процесіне сәйкес келетін бөлік ол 4 пен 5 қой Б болады. 4 пен 5 ол Б болады. Енді келесі есебін көрейік. Иә, келесі есеп бітеді. Тығыздығы 1,2 килограмм метр куб, көлемі анандай 0,45 метр куб оттегінің массасын тап дейді. Но массаны қалай табады? Массаны табу үшін тығыздықты көлеммен көбейтеді. Тығыздығы 1,2 көбейтесің 0,45 пен, да? 1,2-ні 0,45 пен көбейтеміз. 0,54 шығады. 0,54 килограмм дегеніміз ол неше болады? 540 грамм болады, иә? 540 грамм болады ғой. 0,54 килограмм немес ол 540 грамм болады. Жауап Е болады, иә? Одан кейінгісі айтады бізде. Массасы 1,8 килограмм судағы зат мөлшерін тап дейді. Зат мөлшерін нью әрпімен белгілейді. Нью тең болады. Массаны молдық массаға бөлгенге тең. Немесе ол барлық атом молекуланың санын авогадро санына бөлгенге тең болады. Бізде немене берілген? Бізде массасы мен молдық массасы берілген. Значит, ньюді табамыз, массасына қоямыз, 1,8 қоямыз килограмммен. Молдық массасы 18, 10-ның минус 3 дәрежесі. 18, 10-ның минус 3 дәрежесінде 18 артында 2 нөлі бар. Бөлеміз 18-ге тең болады 100 мол шығады. 100 мол. 100 мол Д болады. Алтымыз Д болады. Енді жетіншіге келсек, бітеді. Электролит арқылы тоқ өткенді байқалатын құбылыстар дейді. Тоқтың әсері деген, бұл электр тоғының әсері деген, оның жылулық әсері деген болады, химиялық әсері деген болады, электромагниттік әсері деген болады. Ол жылулық та, жылу, сосын кейін химиялық әсері болады, химиялық үшіншісі электромагниттік әсері болады. Но ол қандай денемен тоқ жүріп атыр оған қарамайды. Тоқ дегеніміз ол қозғалыстағы заряд қой. Значит, заряд қозғалса осындай үш әсер байқалу керек. Сонда міне жерде қандай болады? Магниттік, жылулық, химиялық деген А болады, иә? Жетіншіміз А болады екен. Енді 8-ге келетін болсақ. 8-ші айтады бізде. Бір көбейтілген 10-10 дәрежесі кулон заряд орналасқан нүктедегі электр өрісінің кернеулігі анандай 10 вольт бөлінген метр болса, зарядқа әсер етуші күшті тап дейді. Зарядқа әсер етуші күш ол жаңағы Q көбейтілген E болады. Бұл жаңағы гравитациялық өрістегі ауырлық күшімен бірдей болып отыруға міне mg деген да, mg. Бұл жерде m-нің орнында заряд бар. G-дің орында кернеулік бар. Орнына қоя саламыз. 10-ның минус 10 дәрежесі. Кернеулігі 10-да. Значит, 10-ның минус 9 дәрежесі шығады. 10-ның минус 9 дәрежесі ньютон болады. 10-ның минус 9 дәрежесі ол А болады. А болады. Енді 9-ы. Берілген элементтің Купрум 2963 бейтарап атомы құрамдағы электронның саны дейді. Ол 29 деген біз ол протонның саны. 63 деген протон мен нейтронның саны. Ол протон proton sani ol 29 bo'ladi. Proton qo'shilgan neytron. Neytron ol jang'iga 63 bo'ladi. Agar usta neytron soni tapdis 63dan 29da azaytamiz deymiz. Al elektrichniy betaraf bo'lish uchun undagi proton men elektronning soni teng bo'lishi kerak. Proton soni men elektronning soni teng bo'lishi kerak. Sonda bizde elektronun sanı neçe bo'ladi? 29 bo'ladi, ya. 29 bo'ladi. Endi 10-chisi. Har qaysining kedergisi 3 ohm jana 4 ohm iki o'tkazgichda aluğa bo'ladigan jalpi kedergi deydi. Jalpi kedergi. No agar 12 dizbek deb qo'shilsa 7 ohm bo'ladi. Onda javob bor, ya. Al agar parallel qo'shiladigan bo'lsa, parallel qo'shilgan kezdagisi bo'lay qo'y. Üstünde ekeyinin köbeytindisi bo'ladi, yer bir erek. Aslında ekeyinin qo'shnisi bo'ladi, yer bir qo'shilgan erek. Osini ko'raylik. 3 köbeytilgan 4 aslında 7 bo'ladi. 12 bölüngen 7 degan onday bizde yo'q qo'y. Значит, tizbektelib qo'shiladi. O'sha kezde ularniki jang'i mana bo'ladi. Tengsi yer bir qo'shilgan yer 2 teng bo'ladi. 3 qo'shilgan 4 teng 7 ohm bo'ladi. Jeton bo'ladi, ol E bo'ladi. Bul 10-chisida. Endi ol davayta 11. Denening 5 pen 6 sekund intervalidagi yurgan yo'li deydi. 5 pen 6 sekund arasindagi meni. 5 pen 6 sekund arasindagi yurgan yo'l. Jalpisi bitib aytadimi? Agar grafikning t jildamlik vaqtga tavbatli grafiki berilsa, osundagi jurgan jo'li onundagi sızıp turgan figuranın audanına teng bo'ladi. Eğer mınan misal bizde 0'dan 6 sekund arasındagi jurgan jo'lini tap desa, onda mene bir trapeziya o'xshagan narsaning audanini topib kerak. Al bizde 5 pen 6 deb turgandan mene bir 3 burishning audanini topamiz biz sonda. Sonda S jurgan jo'li 3 burishning audani. 3 burishning tabani 5 pen 6 ol 1ga teng qo'ydi. Bekligi 7ga teng. Bölümüz 12 3 burishning audani. A көбейтілген аш көбеленген 2 қой тең болады 3.5 болады, 3.5 метр болады. Ол значит мына болады, я. 11-міз е, 11-міз в болады. Одан кейін айтады 11-ден кейінгісі 12 да. 12-інде толқын бір ортадан екінші ортаға өткенде толқын ұзындығы екісі кемегенде таралу жылдамдығы қайтеді дейді. O толқын ұзындығы лямбда дегенimiz ол жаңағы жылдамдықты жиілікке бөлгенге тең немесе жылдамдықты уақыт немесе периодқа көбейткенге тең ғой. Бір ортадан екінші ортаға өткенде жиілікпен Т екеуі өзгермейді. Sonda получается özgüretimiz alfa men gamma o yok. Lambda men жылдамдығы 2 ғой. Ол екеуі бір-біріне тура пропорционал. Біреуі көбейсе, екіншісі көбейеді, біреуі азайса, екіншісі азаяды. Сондықтан ол екінші ортаға өткенде толқын ұзындығы 2 есе кемігенде жылдамдығы да 2 есе кемиді. Жылдамдығы да 2 есе кемиді. 12 дегеніміз де болады, я. Так, 13. Тұрақты көлемдегі газ температурасы 27 градус болғанда қысым 0.3 атмосфера болса, температурасы 17 градусқа дейін салқындағанда қысымы дейді. Тұрақты көлемде десе, ол тұрақты көлем, значит, P1 мен P2 тең дейміз. Осында 3 параметр берілген кезде, бір күйден екінші күйге ауысқан кездегісіне, табу үшін клапейрон теңдеуін қолдарамыз, ол P1, B1 бөлінген T1. Тең болады P2, B2 бөлінген T2-да. Көлемдері десе, значит, көлемдер қысқарып қалады, былай қарай. Енді P1. Температурасы T1 27 градус дейді. T1 27 градус, оған 273 қоссаң, ол 300 болады, да. Болғанда қысымы 0.3 атмосфера болады дейді. P1 0.3 атмосфера. P2'nin tavı gerek, o кезде onun temperaturası 17 gradus. 17 degen biz 273'e, 273'e qo'samiz 17'inde. 290. Sonda pay 2 degenimiz 290'dı nöl 3'kü köbeytip bölemiz 300'gü da. 0,129 atmosfera çıkadı eken. Pay 2 0,129. 0,129 atmosfera çıkadı. 13'ümüz A boladı. 14 ne deydi? İdeal termalmelik konturdagi tok kuchning maksimal ma'ni. Tok kuchning maksimal ma'ni degani mana I M teng bo'ladi 15,7 ampere. Al onun kondensator astarlarındagi zaryadning maksimal ma'ni deydi. Q M 4 mikrokulon. 4 mikrokulon. Bo'lsa konturdagi elektromagnitlik tervelishlerning jiyligini topdik. Newton tavır. Newton tavır. Ol şıqqal aytamiz. Bot aytadi, bot janaga. Bu yerde misal katuşka, bu yerde kondensator ya. Misal birev maksimum bo'lganda, misal energiyasi. Mınav 0'ga teng bo'ladi, mınav maksimum bo'lganda energiyasi, mınav 0'ga teng bo'ladi, energiya saqlanadi. Sonda toluk energiya iki jağının da maksimumuna teng. Kondensatorning maksimum energiyasi ol. Janaga Q Qm kvadrat bölüngen 2'si bo'ladi. Al katuşkanın maksimal energiyasi ol L Im kvadrat bölüngen 2 bo'ladi. Ustan 2 men 2 ketadi, ha? 2 men 2 ketadi. Sodan keyin iki jağından birdey mana bitey. Qm kvadrat teng bo'ladi L S I M kvadrat. İki jağından birdey tübür tapsaq Qm teng bo'ladi tübür arasında L S I M bo'ladi da. Em bo'ladi. Endi mana bulay isteu kerak. Bu bizge neni tap deydi? Elektromagnit terbelishning jiyligini tap deb turgan. Jiyligini tap desem, bulay bo'ladi. Sikldik jiyligi omega teng bo'ladi 1/n L S ga. Nemese L S 1/n L S deganimiz nemine bo'ladi? Mana jag'ini olib barsang Im bölüngen Qm bo'ladi. Im bizde nechege teng? Im 15,7 Qm 4 köbeytilgen 10-6 derecesinde. Endi ostan neni taqayıq janaga. Omega degenimiz ol 2pi newga teng. 2pi new. Ostan newni tabatın bolsang, new teng omega bölüngen 2pi bo'ladi. Endi omega degenimiz neçe? B 15,7 bölümüz 4,10-6 derecesi bölüyorsun 2pi'ye. 2pi degenimiz neçe? 6,128 ya. 6,128. 15,10'ni bölümüz 6,128'e bölümüz. İyi bölümüz onu 4'e bölümüz. Sonda 0,625 çıqadı. 0,625 10'nin 6 derecesi çıqadı. Sonda 625 yani 2-3 nöl bulay ketedi. 625 min. 625 min emesem 625 megahertz 14 E bo'lib turgan. Megahertz 625 megahertz da mana teng bo'ladi. 0,625 megahertz bo'ladi. 0 E bo'ladingiz. No 15'i. Bidet muz suda cüzüp jür. Muz to'liqmen ergen kezde suvning dengeyi deydi. Ol o'zgarmaydi bo'ladi. Ol o'zgarmaydi bo'ladi. Ol o'zgarmaydi bo'ladi. Odan keyingimiz 16'da. 16'da aytadi. Harmonikalık terbelişler jasaytın denenin toluk energiyası 3,10-5 derecesi joulga teng. Oğan hareket etетін maksimal kuş 1,5×10⁻³ derecesi Newton. Terbiyesiz periyod 2 sekund. Бастапқы пазасы 60 градус болса, дене қозғалысының теңдеуін тап деген. Дене қозғалысының теңдеуін табу керек. Так, дене қозғалысының теңдеуін болғанда 2x2m мысалы былай болады, осы теңдеу 2x тең xm. Мынаның ішінде бәрі синус болатын болса, синус 2π бөлінген t да көбейтілген t қосылған жаңағы π0. Так, бізде не бар бізде? Но синус бар, период пока бізде период бар, 2-ке тең да. Φ0 вот период бізде 2 секундқа тең. Φ0 бастапқы фазасы Φ0 60 градусқа тең, ол π/3-ке тең деңіз. Енді т бар, не бар да? Енді xm табу керек қой. Сондықтан былай болады деңіз. Максимал күш берілген, дененің толық энергиясы. Дененің толық энергиясы E, толық энергиясы ол K2M-нің квадраты бөлінген 2 ғой. Ол жаңағы серіппенің потенциалдық энергиясы максимум, когда кинетикалық ысы 0 болғанда деңіз, иә? Жаңа алдыңғы не есеп қысаған ғой, біреу 0 болса, біреу максимум болады. Біреу максимум болса, біреу 0 болады. Осыдан енді K2M дегеніміз ол Гук заңы бойынша ол жаңа серпімділік күші ғой. Максимал күш деп отырған сол болады. XM бөлесің 2-ке да. Бұдан мынау F максимум болады. XM болады. Бөлеміз 2-ке да. Енді бізге бұдар белгілі ғой. Толық энергиясы 3 көбейтілген 10⁻⁻5 дәрежесі болады. Күштің максимумы 1,5×10⁻⁻3 дәрежесі болады. xm'ді табуымыз керек. Бөлеміз 2-ке де. Бөлеміз 2-ке. Мына жағын былай қарай нетсек, 6 болады. 6. 6-ны 1/5-ке бөлсек 4 болады. 4 еще 10⁻3 дәрежесі, 10⁻2 дәрежесі болады. 10⁻2 дәрежесі xm. Енді орнына қоямыз. Сонда x тең xm-нің орнына қоямыз. 0,04 болады. Синус болады. 2π бөлеміз 2-ке t қосылған π/3 болады. Бұл теңдеу сонда қайсы болады? 2-2 кетеді. Пт болады. Пт, π/3, анау 0,04. 0,04, пи а болады ғой дейм, е? 16 а болады екен, да? Так, енді 17-ге келейік, да? 17-ге келсек былай дейді. 37 градус температуралық ауаның салыстырмалы ылғалдығы 81% болса, ауаның абсолют ылғалдығын тап дейді. Ауаның абсолют ылғалдығын тап. Так. Салыстырмалы ылғалдық дегеніміз фи, ол сол температурадағы парциал қысымды сол температурада қаныққан будың қысымына бөлу керек. Немесе сол температурадағы тығыздықты сол температурадағы қаныққан будың тығыздығына бөлу керек. Так, бізде фи бар, иә? Абсолют ылғалдығын тап дейді. Абсолют ылғалдығы деп отырған грамм метр кубпен берілсе, значит, мына роммен тап деңіз. Мынаны табу керек. Иә? Сондықтан енді істейміз. Оны табу үшін біз қаныққан будың тығыздығын табу керек. Сонда былай жазсақ, P, B, M бөлінген M, R, T. Екі жағын бірдей көлемге бөлеміз. Сонда екі жағын бірдей көлемге бөлсек қысым, үстінде массаны көлемге бөлсек тығыздық шығады. Астында М, Р, Т болады. Осыдан мынау Қ ғой. Ро, Қ тең болады. ПМ бөлесің неге? Р, Т-ға бөлеміз. kısmı bizden eşik etin. Kanıkkan buğdun kısmı 3,95 deydi. Köbeytilgen 10'nun 3 derecesi Pascal'da. No, sudun moldik massa, su buğunun moldik massa, su buğu olsa da o suğa. 18-10'nun minus 3 derecesi de. Yer degenimiz 8,31. T degenimiz 273'e 37'ni kosamız. 273 kosamız o 37'nde. 310. Sonda tabamızda işip çıkalım. Mınadar ketet bitip 395'te 18'ge 3,95'te köbeytemiz 18'ge köbeytemiz. Bölümüz 8,31 bölümüz 310'a bölümüz. Çıkadı 0,275 deydi. 0,275 no kilogram metr kup da. Kilogram metr kup. Gramga aynalandırsak neşe çıkadı bizden bunu. Kilogramda gramga aynalandırsak köbeytemiz 27,5 çıkadı. Nemese bu 27,5 gram metr kup bağıdı. Endi жаңа қатынасын тапқанда енді мынау біз мынан таптық қой. Енді осыны көбейтеміз 0,81 мен. 0,81 мен көбейтеміз. Сонда абсолют ылғалдығы шығады. То есть ро тең болады пи көбейтілген ро қаныққан. Ылғалдығы 81% болды, 0,81. 27,5. 27,5'ti. Köbeytemiz 0,81'e köbeytemiz. Çıkadı bizden eşi 22,27. 22,27 degen bar eken. 22,27 dep. Bu yerden qata ketdi au deyman. Ha, anau 27. 22. 27,22. 27,16 27,16 bir yerden qata ketipdir. Tak, tekserip göreyik de. 3,95 onun 3 derecesi moldik massası 8,31 tak mınamız dürüst pə PBMM RT Ro kanıkkan taup atırmız. PBRT 3,95 onun 3 derecesi 18 onun minus 3 derecesi 131 mınaday dürüst çıktı mı şimdi? 3,95 qayta görək. 3,95 köbeytesің 18'ge bölüsün 8,31 bölüsün 310'a 0,27,5 deydi. 0,27,5 kilogram metr kup. Gramga aylandırı üçün mınğa köbeytemiz 27,5 mınday çıkıp duruyor. Bizden endi osıdan tau üçün qaytaymiz. P onun absolut ılğaldığı. Onun salıştırmalı ılğaldığı absolut ılğaldığı. 0,81 men köbeytsek 27,5'ti köbeytemiz. 5'ti köbeytemiz. 0,81 men köbeytü gerek. 22 27 шығу керек. Шөті 22-27 шығу керек. Так, осы есепті но бар екен, е? 22. Жаңағы 37 деген мүмкін. Нені теріс айландырып қойғанбыз. 273-ке 273. Қосамыз 37. 310 ол дұрыс барлығы. 3,95-нің дәрежесі. Вроде барлығы дұрыс сияқты. Так, bizden eşev çıkıp durup bizde 22,1 deme çık dedim ya men. Al cevabında 27,6 çıkadı dep koyuptu. или қаныққан болдым парсиал қысымына. Жоқ. Ладно, бұны тастап қояйық. Негізі сұрақ болып тұр, я. Так. Жауап мынау шығады дейді, балалар, бізде ол шықпай тұр, я. Бізде бірдеме шығып тұр. Так, 18. 18-ші есепті көрейік. Онда уақыт алмай ғой, мойшты артына байқаймыз. 18 бітеді. Зарядтары 2 наноклон минус 4 наноклонның 2 су тамшысы бірігіп, сосын қайттан тең 2-ке бөлген кезде әр тамшының заряды дейді. Егер олардың өлшемдері бірдей болатын болса, е балалар. Онда қайтадан бөлінгенде ол тең бөлінеді. Q1 штрих тең болады Q2 штрих. Ол жаңа Q1 мен Q2-нің алгебралық қосындысын тең 2-ке бөледі. Біреу 2 наноклон, біреу минус 4 наноклонда бөлесің 2-ке. Есеп шығатын о. Үстінде минус 2 бөлесің 2-ке тең болады минус 1 наноклон шығады. Минус 1 наноклон да болады, да? Минус 1 наноклон ол да болады. Келесі есебін көрейік. Шам жинағыш линзадан 2 эп қашықта орналаса экранда алынатын кескін дейді. Осы межерде жинағыш линза біткенде межерде 1 эп, межерде 2 эп, межерде 1 эп, межерде 2 эп. Вот мынандай недер бар, е? Межерде айтады, егер линза мен бір фокустың арасында тұрса, ол үлкейтілген жалған тура кескін береді. Фокуста тұрса, ол кескін бермейді. Бір фокус пен екі фокустың арасында болса, ол жаңағы үлкейтілген кері шын кескін береді. Екі фокуста тұрса, ол төңкерілген шын өлшем бірдей кескін береді. Екі фокустың ар жағында тұрса, ол кішірейген кері шын кескін береді. Сонда екі фокуста тұрса, ол не деп айттым мен жаңа? Кері өлшемі бірдей шын. Кері өлшемі бірдей шын. От өзгермеген, төңкерілген шын. Е болады. 19 е болады. 20. 20-да былай дейді балдар. Өзен суының тереңдігі көзге 3 метр болып көрінсе, судың нақты тереңдігі дейді. Судың нақты тереңдігі. Вот бұны жаңағы есепте шығаруға болады, балдар. Оны мен бір сабақтарымның арасында көрсетемін, оның объемы үлкен. Бірақ осы жерде біз бұл тестіні перехитрит етіп жіберуімізге болады. Өзен судың тереңдігі көзге 3 метр болып көрінсе дейді, судың нақты тереңдігі қанша дейді. Тереңдігі бізге таяз құсап көрінеді, е? Өйткені оны былай тәжірибе жасап көруге болады. Егер сен бір кесеге су құйып алып, оның ішіне бір монета салсаң, ол монета от бері қарай үлкейіп, кесенің бетіне қарай жақындаған құсап тұрады. Сонда оның нағыз тереңдігі оныған бізге сезіліп тұрған тереңдіктен үлкен болады дегенсіз ғой, сонда үлкен болады дегенсіз. Олай болатын болса, сыну көрсеткішімен көбейтіледі ғой. Айтпесе кішірек қалады қонады. Сондықтан көбейтесің десе 1.33-ті 1.33 көбейтесің 3-ке. Ну, примерно 4 метр ғой, 4 метр. Болады, иә? Түсіндің бе? Кесенің ішіне құйып қойған. Немесе бассейннің сыртына барып байқасаң, ішінде тұрған бассейн түбіндегі нәрсе бетіне қарай жақындап тұрған ұқсайды. То есть всегда это глубина, ложная глубинадан үлкен болады. Ложный бетіне қарай келген құсап тұрады. Көзге көрінетіні таяз болып тұрады да, ол нақты тереңдігі үлкен болады. Сондықтан ол ана сыну көрсеткішіне байланысты, сонымен көбейтесің дегенсіз. Ал енді оны теория жүзінде формулаға қойып отырып, оның суретін сызып отырып шығаруға болады. Ол өте көп уақытымызды алып кетеді, балалар. Оны біз арасында сабақтар үйреткенде соған көрсетемін, жарай ма? Келесіміз уже жаңа бірнеше жауабы бар есептер. Бітеді. Көлем 0,6 метр куб тасты 5 метр биіктікке көтеру үшін атқарылатын жұмыс дейді. Тастың тығыздығы берілген. Но MGH koyalım. MGH A degenin jana ağırlık kuşu. Ol MG, ol H. Kölem tığızdığı balbasa Ro kölem GH. Orna koyasın Ro 2500. Kölem degenimizin ölü 6. G degenin 10. H degenin 5. Көбейтеміз алын. Дешеу. 2500 көбейтесің 06-ға, көбейтесің 50-ге тең шығады 75.000 дейді. 75 килоджоул жол. 75.000. 75.000 дегеніміз Б болады. 375 дегеніміз С болады. 75.000 деп тұрса, ол G болады. BSG деген. BSG. Так, бар ol. 22-ні айтады. Егер тербелмелі контурдың индуктивтілігін 20 есе азайтып, ал сыйымдылығын 5 есе арттыратын болса, контурдағы меншікті тербеліс жиілігі қайтеді дейді. Меншікті тербеліс жиілігі период немесе бір бөлінген жиілік дегенің ол 2π турасында L-S ғой. Biz endi T2 mınamız 1 degen indekstirdi qoyaq bayaq bitib da. T2 degenimiz 1 bölüngen nu2 jilik da. 2pi qalat. Konturdağı induktivtligin 20 ese azaytıpti. 20 ese azaytat dese L2 degenin L1 bölüngen 20 bo'ladi. Al sıyımdılığın 5 ese arttırsa deydi. Сыйымдылығын 5 есе арттыр деген сөз 5 С1 болады. Мұнадан сонда шығады. Мынау 5 4 болады, иә, 4-тен түбір шығарсаң 2 болады. Сонда 2-ден 1 2 пи турасында L1 С1 ғой. Немесе ол Т Т1 бөлінген 2 болады. Но қайт екен периоды 2 есе кемейді, жиілік кері шама болғандықтан жиілігі 2 есе артады. Жиілігі 2 есе артады. Бұл өткен период пен жиілік 2 бір-біріне кері шамаға біткен. Ешесі кемесен оны сонша есе артады деген сөз. Мен жерде период 2 есе азайып тұр, значит жиілігі 2 есе артады деген сөз. Немесе nu2 тең болады 2 nu1 деген сөз. 2 есе артады. Ne oldu da cevap жалғыз koyayım ya? Жалғыз ekan. Так, келесі электр өрісінің берілген нүктесіндегі бұл бізде 23-ші электр өрісінің берілген нүктедегі энергетикалық сипаттамасы ол немелі болады? Ол потенциал болады, потенциалдар айырма. Вот misal bir заряд болса Q0 деген. Onun sırtında elektr örüsü болады ғой біткен. Сосын бір А деген нүкте бар деп есептейік. Мына зарядтың центрінен R деген қашықтықтағы. Сонда осы жерде екі түрлі параметр бар. Біреу кернеулік деген ол K, Q0 бөлінген эпсилон R квадрат деген. Екіншісі потенциал PA. Ол K, Q0 бөлінген эпсилон R деген. Мынаны күштік сипаттамасы дейді. Мынаны энергетикалық сипаттамасы дейді. Сонда бұл потенциалдар айырма немесе потенциал деп атайды. 23 потенциалдар айырма H болады, да? 23 H болады. Көрініп тұр ғой, да? Ол енді қалай есте сақтауға болады дегенді бүйтіп айтуға болады. Мысалы, мынаған бір нүктеге Q деген зарядты кіргізетін болсақ, осы зарядқа әсер ететін күш F тең болады E көбейтілген Q болып отыр ғой. Сонда міне жерден міне E'ні тапсаң, ол F бөлінген Q. Заряд бірге тең болған кездегі бұл күш қой, міне былай қарай бүйтіп жазсаң міне. Соны күштік сипаттама деп отырған сол. Ал енді жұмыс немесе энергия дегеніміз ол потенциалын жаңағы зарядқа көбейткенге тең болады дейді. Осыдан жаңағы нені табатын болсаң, ол А бөлінген Q болады. Q bölü olğanda bu tağı da janağı nimelerge teң bo'lib o'tir? A bölünген 1 bo'lib o'tir. То есть жұмыс ол энергия, энергетикалық сипаттамасы деп отырған сол. Так, келесі балалар, или өткізгіштерді параллель жалғау кезінде дейді. Өткізгіштерді параллель жалғау кезінде қайтеді. Параллель жалғау кезінде тоқ күші мынандай болады. Жалпы тоқ күші ол I1 қосылған I2 қосылған I тағдалы болады. Paralel қосқан кезде удардың бәрі тең болады. U1 тең U2 и так далее. Ердердің кері шамаларының қосындысы жалпы ердің кері шамасына тең болады. Қараймыз енді осыдан қайсысы бар деген. Так, бізде бар міне, мынау бар, D бар, е. И мына E бар, да? И G бар ғой міне. D E G. 24 D E G, да? Ол келіп тұр. Так, келесі 25 дейді. Бедеді егер жинақ линзаның сызықтығы ұлғайту 3-2 болса, онда нәрсенің линзадан да орналасу қашықтығын тап дейді. Орналасу қашықтығын табу керек. Так, бұл есепті бұлай қарай шығару керек. Жинағыш линзаның сызықтық ұлғайтуы дейді. Мысалы, мынандай жерде біткен жинағыш линза берілсе, мына жақта дене болса, мына жақ дене, да? Мына жағында кескін болса, бүйтіп міне. Мынау кескін. Так, мынаның бот несін H деп қояйық, мынаны үлкен H деп қояйық. Мынау денеден линзаға деген қашықтықты ғой. Кескіннен линзаға деген қашықтық кішкентай еп болады. Енді осыдан бүйтіп айтады бізге, жинағыш линзаның сызықтық ұлғаюы дейді. Сызықтық ұлғаюы деген H-тың кішкентай H-қа қатынасы ол 3-тен 2 деген сөз, да? Енді осыдан еще немеле бар бізде. Ол 3-тен 2-ке тең болатын болса, мына екі үшбұрыш ұқсас қой, мына екі үшбұрыш. Бұл екі үшбұрыш ұқсас. Олай болатын болса, H-тың кішкентай H-қа қатынасы немесе 3-тен 2. Ол тең болады F-тің D-ға қатынасына тең болады, F-тің D-ға қатынасына тең болады. Енді бізде үшін мынандай нәрсе бар. F жұқа линза формуласы деген F-тен 1 тең болады D-дан 1 қосылған кішкентай F-тен 1 дегенде. Енді бізге нені тап дедім? Онда нәрсенің линзадан орналасу қашықтығы D-ны табу керек, Осыдан біз D-ны тапсақ, бұл табайды бұлай табайық. D-дан 1 тең болады. F-тен 1 минус кішкентай F-тен 1-ні. Енді F-тің мұна біреудің теңдіктен F-тің орнын табайық. F-тен болады 2D бөлесің 3-ні. 3-ні. Сонда мұнан бұлай жазға болады. F-тен 1. Мұна кішіні бұлай ғырыжы болса, 2D-дан 3 болады. 2D-дан 3 болады. Сонда D-дан 1 қосылған 2D-дан 3 тең болады. F-тен 1 болады. Ортақ бөлім берсек, неше болады? 2D, мұна жақты ортақ бөлім 2, 3, 5 шығады, тең болады, F-тен 1 болады. Сонда F-тен болады, орын ауысып түседі ғой, 2D бөлінген 5 болады, 2D бөлінген 5. Бізге D-ны табу керек қой бізге, D-ны тап десе бізде, D тең болады, 5F бөлінген 2. 5'e bölünген 2 ol bu koy. 25. 5'e bölüngen 2 ol A bular. Ol menajerdi 2'nden 5 bolğanda E bulat. Tipir G'derdi alıp kelip ornalashtıru kerek. G'derdi alıp kelip ornalashtıratın bolsam ol janağı mınadardın birevi şığı kerek endi şu yerden da. Vaqtımız köp ketip qalatın boldı ya. Ладно, шығарып көрейік енді. Гдердің біреуін алып келсек. Гдерді қалай алып білеміз? Д, Г, Г дегенді алып келсек, бізде H бөлінген 2. H bizde G 3'ten 2'ye тең болады, ya? Önde osının bireğine G'ni koyu gerek. Burası ben aytqanda 3'ten 2 F bölüngen bulay koyu болады. F bölüngen D ol G'ye тең de. Endi жаңа bir endi ostan neni tapsan ol F bölüngen D ol тең G'ye тең. Bulay koefitsientine тең. Ostan F'tin ornına koyaq. Budan F'ti tapsan, F teң boladı D köbeytilgen G şığat. Endi mine bireüge koyup kerek. Sonda D'dan 1, F'ten 1 minus D G'dan 1. D G'dan 1. Endi isteymiz ballar. Bu tabaytın D'si barın bir jağına çıkarayıq. Sonda D'dan 1 degende jaqşan sırtına çıkarıp jasang, içinde 1 qosulğan G'den 1 chiqadi. Moy G qoy mana G'den 1. Al mana jağında 1 bölüngen F chiqadi. Mana ortaq bölüm tapsang, mana D'dan 1, mana chiqadi aslında G chiqadi, üstünde G qosulğan 1 chiqadi. G qosulğan 1. Bu yerde F'den 1 de. Sonda o yerden D'ni tabatın bolsan, D teң boladı. Üstünde. Tak, D'ni tabatın bolsan, bulay qaray D ketet, bulay qaray üstünde F. G qosulğan 1 aslında ne çıqat? Aslında G çıqat eken. Ot H bolatın bolup oturğan, ya? H. Bu janlıqtaş qusağın hesap qoyat, biz sonday bir ulkan logikanın qajeti joq, ya. Tak. Kelesisi bitet massası 4 kilogram deneni. Kelesi etip massası 4 kilogram deneni 2 metr beyiklikke 3 metr sekund түдігімен көтергенде атқаратын жұмыс тапты. Ot qandayda bir dene var massası emdi. Joqarı qaray көтеру керек. F көтеру күші. Aslında ауырлық күші бар emji дегенде. Бұл денені екі жағдаймен көтеруге болады. Бірінші бір қалыпты жылдамдықпен көтеруге болады. Самый разумный подход. Ол үшін көтеру күші emjiге тең болу керек. Ал бізде үдеумен көтерген. Сондықтан үдеу жоғары қарай бағытталады. Енді бұл жаңағы теңдеуді жазамыз. Е қайтып жүрген. Ең алдымен EMA деп жазып аламыз. Ağa bağıttası küçtü plus pen yazamız kötürü. Ağa karşı küçtü minus pen yazamız. Ol bisegde osunda nemine var. Ostan FK teň boladı MA plus G boladı. Eseptegi M degenimiz 4. A degenimiz 3. 13 boladı. 52 boladı. Ya 52 Newton boladı. 2 metr beyiklikke 104 koyuzun işte. A тең F-қа көбейтілген H. Значит, 52-ні 2-мен көбейтеміз 104 болады. 104 жоул, да? 104 жоул. Біреу ғана қой жауап D болады, я? 26 ол D болады. Дұрыс белгілеп бер, 26 D болады, я міне? Келесі. 27 deydi. Amorp denilerdin kasiyeti. Amorp dene degenimiz ol жаңағы сұйық пен кристалл дене екеуінің арасындағы дене деп айтуға болады. Оның ең бір ерекше қасиеті аморп денелердің меншікті балқу температурасы болмайды. Сәл жылынса ол уже жұмсара бер бастайды. Тұрақты балқу температурасы жоқ болады оның. Екінші ол изотропты болады. Изотропты. Изотропты деген сөз оның жаңағы mekanikal kasiyeti barlıq жаққа бірдей болады. Мысалы ағаш деген анизотропты, ол үйткен ағашты көлдерің жара алмайсың, ұзыннан ағашты оңай жаруға орады, балтамен ұрып, е. Ал осындай аморп денелерден, мысалы көбінде автомобильдің әйнектерін істейді. Ол авария шыққанда қандай бір жаңағы үшкір әйнек шықпас үшін барлығы жаңағы үгітіліп түсіп қалады. Барлық жақты механикалық күшті жан жаққа бірдей бұл жерде таратады. Сондықтан ол изотропты болады. Енді бір қасиеті ол жаңағы атомдары ретсіз орналасады. Ретті болса жаңағы ағаш құсаған болады, белгілі бір кристалдық решеткасы болу керек. Бұнда ондай болмайды. Олардың атомдары ретсіз орналасады. Баба. Так, 28-і. 28 айтады бізде. Я ұзындығы 20 см және массасы 4 грамм горизонтал орналасқан өткізгіш бойымен 10 ампер тоқ өткенде ауырлық күші ампер күшімен теңгерілетіндей етіп өткізгішті орналасқан біртекті магнит төрісінің индукциясын тап дейді. Мына жерде өткізгіш бар да. Өткізгішке әрине төмен қарай всегда mg деген күш әсер етеді. Енді ауырлық күшін ампер күшімен теңестір десе, бізде ампер күші естественно жоғары қарай бағытталу керек қой. Ампер күші всегда немереге тең болсын. Тоқ күші, индукциясы, өткізгіштің ұзындығы, сосын арасындағы бұрыштың деп айтады. Жаңағы мына магнит индукциясы мен өткізгіш екеуінің арасындағы бұрыш. Бұл кезде бізде естественно ол перпендикуляр тұрады да. Мына жерде сондай сөзде бар ғой, өткізгіш орналасқан біртекті магнит төрісінің индукция бекеттері дейді. Горизонтал орналасқан өткізгіш десе, значит ол вертикал бағытталу керек. Значит, мынау синус альфа 1-ге тең 90 градус болу керек. Я, сондықтан енді екеуін теңестіреміз сонда. Mg тең болады I, B, дельта L. Бізге нені тапты? Бұны тау керек қой, магнит индукциясын тау керек. Mg'ді бөлеміз, жаңағы неге бөлеміз? Тоқ күшімен ұзындығына бөлеміз, да? Массасы 4 көбейтілген 10-ның минус 3 дәрежесі. G дегеніміз 10-ға тең. Тоқ күшіне жігет 10-ға тең. Дельта L дегеніміз 20 см. Ол 0,2-ке тең. 10 мен 10 кетеді. Так, мына не істейміз? Астында үстінде 10-ға көбейтеміз. 2 болады, 42 бөлсең 20, 20, 20, 0,2 болады ғой деймін е, 20, 20 көбейтілген 10-ның минус 3 дәрежесі. 0,102 болады, с болады. 0,102 тесла, ол қайсы болады? Ол с болады, рас. И F болады ғой дейм, е? Мұна оның мен 3 дәрежесі дегенде F болады. С болады, F болады. Так, 29. Когерентті жарық сәулелер қосылғанда интерференция максимумы байқалатын фазалардың айырымы дейді. Интерференция байқалатын фазалардың айырымы. Ол қандай болу керек? Ол синус косинустың периодына тең болу керек қой. Синус косинустың периоды дегеніміз ол 2π болу керек, я? Максимум байқалу үшін қайту керек. Одар мысалы бүйтіп тұрған нәрсе болғанда келесі де осыған бүйтіп қабаттасу керек қой, міне бүйтіп. Максимум болу үшін. Сонда олардың жаңағы несі 2π болуға болады. Немесе оны 2-мен көйсең 4 пи болуға болады. Не 6 пи болуға болады. 2 пи, 4 пи, 6 пи. GH AGH AGH болуға. A G H болады. Жұпсанға неметі керек қой. Иә, мысалы бүйтіп айтады ғой, когрегация сөйлеудердің максимум байықталу үшін жол айырымы немене болып түседі? К лямбда болады мейтіп, иә. Лямбда деген толқынның ұзындығы, толқын ұзындығы деген мысалы мына екі өркештің арасы ғой бүйткен. Бұл как раз екі өркештің арасы лямбда, ал фазалар жағынан бұл 2π болады ғой, міне 2π. Сонда ол 2π болуға болады. Жұпсам мен 4π болуға болады. И 6π болуға болады. Мұқаның орнына кез келген санды қой берсін. Бірді қойсаң лямбда 2π, екіні қойсаң 4π, үшті қойсаң 6π болады. 30-тан ары сан шығады деңіз. Иә? Но енді келесісі фото келесісі былай дейтін. Иә? Мен жаңа белгілерді қойдым. Я сөйлеп отырғанды көрсетпей қалды ма? Ботыны. Так, келесі. Бүйтеді фототок жапқыш кернеуін 0,46 вольт мән тоқтайтын болса, фотоэлектрондардың ең үлкен жылдамдығы. Фото деп тұрсал фотоэффекті деңіз. Фотоэффекті мынадай Эйнштейн, фотоэффект туралы Эйнштейн формуласы деген бар, ашынау. Бір фотонның энергиясы, ол жаңағы электрон бөліп шығару жұмысы, электрон шығу жұмысы. Сосын кейін электрон кинетикалық энергия алу керек, да? Бөлінген 2-ге тең болу керек. Енді осыны жаңағы тоқтату үшін оны потенциалдармен тоқтатады. Кері жалғайтын болып отыр ғой. Сонда мынау болуға болады. У, Е деп. Осыны Уды жапқыш кернеу деп айтады. Жапқыш кернеу деген. Но У, Е деген электр заряды, мынау просто жаңағы мынандай сөз ғой мына. У, Q деген немесе оны потенциалдар айырымы Q деп жаңағы белгілейді ғой бәрі. Электр тоғының жұмысы ғой просто. Енді осы екеуін теңестіресің деп просто бітті. Жаңағы бүйтіп М, Е, Б квадрат бөлінген 2 тең болады. O, E да. Осыдан нені тау керек? Жылдамдық тау керек қой бізде. Жылдамдықты тапсаң, бұл жылдамдық тең болады. Түбірасында 2 O, E бөлесің M, E да. Орнына қоямыз. 2 O дегеніміз 0,46 вольт. Электронның заряды 1,6, оның минус 19 дәрежесі, да? Көрді батырма? Но электронның жаңағы массасы 9,1, оның минус 31 дәрежесі ғой. Вот осыны шығарсаң, неше шығатыны? Но давайте көрейік, да? 2 көбейтесің 0,46. 2 көбейтеміз 0,46, көбейтесің 1,6, бөлесің 9,1-ге. Так, 0,16 дейді. Анау жұпсан шыға ма ана? 31-ден 19-дасың, 20, 12 бола ма? 12 минус 6, оның 6 дәрежесі болатын ау, да? Енді анадан түбір тапсам, 0,4 дейді, 402 дейді, сонда бірдемен 0,4 болып тұрған. Вот 0,4 оның 6 дәрежесі. 0,4 оның 6 дәрежесі. Вот как раз С болып тұр. Метрсекундта. Енді біреу, видимо, 4 деген саны бар қайсы. Аш қойды, наверное, да? 0,4. Километр секунд аш болаттыңыз. Вот балалар как раз 1 сағат шығарды қосын, е? жалғыз бір есебіміз не топ жауабына келмей қалды, оны қарағым келіп отырған жоқ, оның артынан бір немеде көрсетеміз, иә? Ну. Так. Жаңағы тоқтататын нәрсем қайда қалды менің ақ? Ал балалар, осымен дәстүр бойынша ручканы былай қарай қоямыз. Міне. Сау болыңдар балалар.